Бұл өмірде жетістікке жетудің бір сізге мықты бір секретін айтайын ба? Ол бірінші «иә» деп айтып алу, келісіп алу, а сосын по ходу жасай бересің. Келісіп алдың ғой, сен уже шашыңды жұласың ба, шыңғырасың ба, бірақ сен соның жолын табасың міндетті түрде. Біреу саған қызметте өсіп, ана бір жаққа бастық боласың ба десе, қорықпа, сен лайықтысың, сен оның қолынан келеді. Ауысып ал бастық болып, сосын по ходу үйреніп аласың. Біреу саған «бизнес жасайық» десе, иә де. Маркетингті де, сауданы да, бәрін по ходу үйреніп аласың. Егер саған біреу «саяхаттайық» десе, бітті, давай, кеттік деп кетіп қалып, билет алып ал, по ходу гостиницаны да табасың, ішіндегі турларды да табасың. Біреу саған, мысалға, мен саған «Қытайға кел, істе» деймін ба, билет ал да періп келсем, мына жаққа қалай істеймін дейсің ба? Қарның ашып, жататын жерін таппаған кезде қалай істегеннің көкесін көресің. Сондықтан по ходу үйренесің. Бірінші «иә» деп келісіп алу керек, содан кейін қалғанын уже үйреніп аласың. «Всегда говори да» деген кино бар, соны сіздерге рекомендую. Ал мына видеоға лайк басып, комментарий жазыңыздар.